израильде қалып қойған туристеріміздің жағдайы жөнге келер емес турасын айтқанда екелдің соғысын де көріп отырған 35 турист иерусалимдегі қонақ үйлерде жан бағуда ал демалушыларды қан майданның қақ ортасына жіберген әуе компаниясы өздеріне шаң жолдар емес палестина мен израиль арасындағы қарулы қақтығыс тыйылар емес тель авивтегі бен гурион әуежайы да қирап қалған осыған байланысты бір топ қазақстандық туристер иерусалимнен түркияға қайта алмай отыр неге екені белгісіз түріктің пигасус эйрлайнс әуе компаниясы демалушыларды палестинадағы қан майданның ортасына апарып тастаған тек кейіннен отандық тестур тур әуе компаниясы отандастарымызды израильге қайта жеткізген белгілі болғандай 35 азамат иерусалимдегі қонақ үйлерге жайғасқан соның бірі диана назар Ға. екі мемлекет арасындағы соғыстың жылдар бойы жалғасып келе жатқан бізге ескерткен болатын бірақ атыс барлығы ерусалимде тель авивта емес газа секторының аумағында болып жатыр сондықтан алаңдаудың қажеті жоқ деп ойлаймын қазіргі уақытта біз палестина автономиясының қасындағы флиен қаласында орналастық туристердің мұндай келеңсіздіктерге тап болуы біздің кінәміз емес дейді тестур компаниясы. демалушылар қандай елге және қашан баратындарын жақсы білет. оған қоса бұқаралық ақпарат құралдарында ондағы жағдайдың ушығуы туралы сан мәрте айтылып жүр десе де туроператорлар тұтынушыларын тастап кетпеген елге оралту жағын қарастырып жатыр қазіргі таңда демалушылардың иордания және оман арқылы елге қайту мәселесі қаралып жатыр сыртқы істер министрлігінің көмегімен біраз туристерді қонақ үйлерге жайғастырдық ал кейбіреуі әуежайда қалып сонда күтетіндіктерін айтты мәлім болғандай туристер бірер сағаттан соң түркияға ұшып одан кейін туған отанына оралады әнуар карбозов рашид илиясов рашиддин якубов алматы телеарнасы